Я қазан айы бағбандарды ғана емес, егіс алқабында диханшында асықтыруда. Өйткені астықты, көгөніс пен жемісті суққа ұрындырмай жинап алу керек. Одан кейін диханшылар егіс алқабын қысқа аязға әзірлеумен айналыста, бағбандар күзде отырғызатын өсімдіктерге көңіл бөледі. Өйткені халқымыз түстік өмірің болса кештік мал жина деген ғой. Биылғы күз берекелі болсын дейміз. Қайырлы таң, құрметті көрермен. Бүгін бейсенбі, қазан айының 20-ші. Бүгінгі хабарымызда норвегиялық суретшілердің тәжірибе алмасқан кездесуінде болып, қарттар мерекесі аясында өтіп жатқан шараларға қатысып, өнер әлеміндегі жаңалықтарға назар аудара, мәдени ескерткіштер жобасының мақсат міндеттерімен таныса отырып, халықаралық Түрквижн жобасына қатысушылар жайлы жаңалықтарға қанығаласыздар. Арнамызға жаңа қосылған көрермендерімізге қайырлы таң дейміз. Ал енді 23 қазанның еншісіне тиген маңызды оқиғаларды есімізге түсірсек. 2005 жылы 23 қазанда Павлодарда Тарас Шевченко атындағы Украина мәдени орталығында республикада тұңғыш рет жарық көрген Украин қазақ сөздігінің тұсаукесер рәсімі өтті. Ал 2009 жылы жоңғарларға қарсы азаттық соғысының даңқты қаһармандарының бірі Аңырақай Алакөл шайқасына, кейін Шыңғыстау, Ертіс бойындағы шайқастарға қатысып, Абылайханның бас батырларының бірі болған Қабанбай батырдың құрметіне Талдықорғанда ескерткіш орнатылса, Шығыс Қазақстанның Жарма ауданында Қалбатау ауылында Ер Жәнібек батырдың мемориалдық кешені салтанатты түрде ашылды. Биыл еліміз Ер Жәнібектің 300 жылдығын мемлекеттік деңгейде атап өткені бәріміздің есімізде. Білектің күші, найзаның ұшымен батыр бабаларымыз қорғап, ұрпаққа аманат етіп кеткен Қазақтың жері мен елі аман болсын дейміз. Құрметті көрермен, еліміз қазанның бірі күні қарттар күнін мерекелегені бәріміздің есімізде. Алайда қазыналы қарттарымызға арналған игі шаралар әлі де жалғасуда. Тақырыпты тілшіміз тарқатады. Алматы қаласындағы нөмірі 175-ші жаңа ғасыр мектебінің ұстаздары қазан айының соңына дейін қарттар күніне арналған айлық акцияны ерекше өткізуді қолға алған. Біздің жалпы мектебімізде бір айлық өтіп жатыр. Айлықтың нәтижесінде біз ойлаймыз, осы тәрбиелеп отырған өскелең ұрпақтарымызды ата әжесіне деген, ана әкесіне деген мейірімін молайтады. Бір ай бойы мектепте ата әжелер қонаққа шақырылып, балалары дайындаған ашық сабақтарға қатысады. Өскелең ұрпақпен етене отырып әңгіме дүкен құрады. Ата мен әже тәрбиесінің қала балаларына жетіспейтіндігі анық. Ата-анасы ертеден кешке дейін жұмыста жүргенде, ақыл айтып, үйретіп отыратын қарияларымыздың қазынасы қашанда қажет. Қазіргі білім беру жүйесінде ата мен әже тәрбиесінің маңыздылығы ескеріліп, жаңа әдісті біртіндеп қолданысқа енгізу көзделіп отыр. Ұстаздардың есебінше, сонда ғана иманды, кішіпейіл, тәрбиелі тұлға қалыптасады. Егеменді еліміздің келешегі, болашағы осы жастардың қолында. Сондықтан мен осы мектеп ұжымына, мына біздің келешегіміз балаларға тілейтін, еңбектері табысты болсын, еліміз, халқымыз аман болсын, ел іргесі тыныш болып, балаларымыздың болашағы зор болсын. Психолог мамандардың пікірінше, бала тәрбиесінде жан жақтылық қажет. Ата-ананың орны бөлек. Ал әже мен атаның тәрбиесі бала санасында ертеден қалыптасып, мәңгі жадында сақталып қалады екен. Ендеше қарттарымызды қадірлей білейік. Оларға жасалған құрмет өскелең ұрпаққа ізет. Ал енді жанымызды сергітіп, көңілімізге қанат бітірер маңызды шараларымызға ораламыз. Алматының Әбілхан Қастеев атындағы мемлекеттік өнер музейі жас суретші Нұрбол Нұрахметтің «Түпкі сана» атты жеке шығармашылық көрмесін ұсынады. Суретші өзінің туындысына қоғамдағы ақиқатты арқау етеді. Сонымен қатар суретші туындыларына күрделі композициялық құрылым, кескіндемелік кеңістіктің динамикасы, түрлі ракурс және бояу түстерінің үйлесімі мен ұстамдылығы сынды суретшінің өзіндік қолтаңбасының қалыптасуындағы ерекшеліктер тән. Көрмеде жолғайық ағайын. Қазақстан Республикасы мемлекеттік орталық музейінде Қазақтың әйгілі актері, кинорежиссері, КСРО-ның халық артисі, мемлекеттік сыйлықтың иегері Шәкен Аймановтың туғанына 100 жыл толуына арналған Қазақ киносының саңлағы атты мемориалдық көрме өтуде. Ұлы режиссер, қайталанбас талант иесіне арналған көрмеден актердің өмірінен сыр шертетін фотоматериалдар, құжаттар, марапаттар, өзіне тиесілі жеке заттары, сыйлықтары мен Шәкен Аймановтың тікелей өзі жинаған бәкілер және тұтатқыштар коллекциясын көруге болады.
Көрмеде Шакен Айманов фильмдеріндегі кейіпкерлер образдарына жасалған костюмдер мен сахна декорациясына арналған эскиздер алғаш рет көпшілік назарына ұсынылып отыр. Құрметті көрермен, норвегиялық суретшілер тәжірибе алмасу үшін біздің елімізге шығармашылық сапармен келді. Сөз кезегін кездесуде болған әріптестерге береміз. Алматы облысы Талғар ауданы Бесағаш ауылына қарасты тау етегіндегі этноландшафтық дизайнда безендірілген жерде Қазақстан Республикасы Көркем Академиясының филиалы орналасқан. Онда өз елімізден бөлек Германия, Испания, Америкасында шетелдерден сурет өнеріне ғашық жандар санда бағылатын көрінеді. Бұл Көркем Академия филиалының шеберханасындағы еңбектердің басым бөлігі белгілі қылғалам шеберлерінікі. Ал шеберхананың бүгінгі қонақтары норвегтер. Оларға суретші Нелли Бубенің Библия тарихынан салған суреттер қатты әсер еткен. 2011 жылы мен Норвегияда Библия тақырыбы бойынша көрме өткіздім. Бұл көрме 3 жылдан бері өтіп келеді. Бүгінгі күнге дейін Норвегияның қалаларын аралап жүр. Қазақстанға келе жатқан шағын туристік топ сол еңбектерінде көрген соң менің шығармашылығыммен, соған қоса Ақынаевтар әулетінің шығармашылығымен жақынырақ танысқылары келген екен. Саяхатшыларды күтіп алған соң бізде шеберхананың іші сыртын тамашалауға кірістік. Бұл жерде ұлттық нақыштағы және жаңа көзқараста, жаңа бағытта салынған картиналар мен ағаштан жасалған бұйымдар қойылған. Дені отбасылық туындылар, түрлі түспен боялған тарақтар, ағаштан жасалған балық пішіні, кішкентай домбыралар оларға салынған суреттердің өзіне көз тоймайды. Қолдан тоқылған қолдорбалардың да біраз топтамасын көре аласыз. Біз 41 адамнан құралған туристер тобымыз. Нелли Бубенің өнеріне ғашық болып қалдық. Нелли Бубе арқылы Қазақстанды таныдық. Өйткені суретшінің жұмыстары қойылған көрме біздің елдің барлық қалаларында өтуде. Өкінішке орай ол жұмыстарын бүгін көре алмадық, себебі суреттер әлі күнге Норвегияда екен. Меніңше Нелли Бубенің Библия тарихына салған суреттегі кейіпкерлері Қазақстанның салт дәстүрі мен қоршаған ортаның өмірімен байланыстырылған сияқты. Оның басқа да еңбектерінен жаңалықты, тың идеяларды, ерекшелікті байқадық. Біз осы шеберханадағы басқа да суретшілердің дарындылығына тәнті болдық. Белгілі суретші Амандос Сақанаев бір сөзінде шетелдіктердің келгені дұрыс, қазақ елінің қандай екенін өз көздерімен көреді және біз жайлы не ой түйді, соны айтып барады деген еді. Расымен де, бүгінгі мәдени шара Нелли Бубенің өнерімен, өмірімен жақын танысу норвегтер үшін тарихи оқиға болғандай. Елімізде жүргізіліп жатқан археологиялық зерттеулер тарихи ескерткіштерімізді жаңғырту шаралары тарихқа деген өзгеше көзқарасты қалыптастыруда. Өйткені бүгінгі күнге дейін сақталған ескерткіштер қазақтың құйқалы тарихының сырын шертер жәдігерлер болып табылады. Тақырыпты өңірдегі тілшілеріміз өрбітеді. Жаңа мәдени жоба Павлодарда әдебиет пен өнерге ден қойған жастар зиялы қауым өкілдерімен бірлесіп бұрын-соңды болмаған тың жобаны қолға алды. Олар қала көшелерінде бой көтерген атақты адамдардың ескерткіштерін аралап, олардың шығармашылығы өмір жол жайында әңгімеледі. Ескі Павлодар өзгермеген. Бір кездері жас журналист Қалижанбек Қожин дәл осы көшенің бойымен газет редакциясына барып жүретін. Араға жылдар салып, оның есімі қазақ әдебиетінің тарихына терең бойлайтын екінің бірі көз алдына елестетпеген. Сол сияқты естай ақын, орыс ақыны Павел Васильевтің тағдыры көне қаламен тікелей байланысты. Баламасы жоқ тың жобаға ұйытқы болған Бұхар Жырау атындағы әдебиет және өнер мұражайының қызметкерлеріне студент жастар да қолдау білдірді. Мен өзім қатарлы жастарға айтарым, осы ақын жазушыларымыздың бәрін білсе, ескерсе, оларды ұмытпаса, олардың шығармашылығымен таныс болса, оның бәрі нұр үстіне нұр болар еді, болашақ өмірге бізге жол бастар еді деп ойлаймын. Қазақ халқының тағы бір асыл перзенті Сұлтан Махмұт Торайғыров 27 жыл ғана өмір сүрді. Қысқа ғұмырында ақын 500-ге жуық туынды жазып қалдырған. Қамар сұлу романының желісі бойынша жазылған Еркеғали Рахмадиевтің Қамар сұлу операсы қазақ сахнасынан түскен емес. Достық пен ынтымақтастықты дәріптеген келесі ескерткіш Қазақстан мен Ресей басшылары қатысқан аймақаралық форум қарсаңында ашылды. Өнер сүйер қауым бұл туындыға жоғары бағасын берді. Әрине, екі жақты қарым-қатынас ескерткіш тұрғызумен өлшенбесі белгілі. Ал бірінші рет қолға алынған ұлылар үні жобасы тарихта аты қалған танымал тұлғалардың есімін халыққа танытуды көздейді.
жастар келіп осы ескерткіштің алдында біздің үлкен бабаларымызды еске алып, солардың шығармаларын оқып, солардың өмірбаянын білсе деп, сондай мақсатпен осы ұйымдастырып отырмыз. Жуырда ғана Кереку жұртшылығы жаңа ескерткіштің бой көтергеніне куә болды. Алаш ардақтысы Жүсіпбек Аймауытовтың ескерткіші шаһардың көркін айналды. Жазушы қазақ драматургиясының негізін қалаушы қайраткердің туғанына биыл 125 жыл. Атап өту керек, Жүсіпбек Аймауытовтың жерленген жері биыл ғана белгілі болды. Мәскеудегі Ваганьков зиратына зиялы қауым өкілдері арнайы барып қайтты. Бұның бәрі болашақ ұрпаққа керек. Мысалы, мынау ескерткіші тұрмаса, екінің бірі кітап оқи бермейді. Көргеннен кейін ойланады, бұл кім екен, кімге қойылған, бұл адамның қандай еңбек сіңірген деген секілді, бұл өте жақсы. Павлодарда жуырда тағы бір ескерткіш бой көтереді. Бұл жолы қазақ киносының атасы, даңқты жерлесіміз Шәкен Аймановтың құрметіне. Биыл 100 жылдығы тойланып жатқан режиссер көптеген картиналарын туған жері Баянауылға келіп түсірген екен. Бүгінгі таңда мемлекетімізде ерекше көңіл бөлініп отырған салалардың бірі мал шаруашылығы. Қазірдің өзінде еліміздің түкпір-түкпірінде мал шаруашылығын асылдандыру ісі жіті қолға алынып, шаруашылық кешенді түрде даму үстінде. Бүгін осы бір өзекті мәселе төңірегіндегі сұхбатымызға Қазақ аграрлық университетінің мал және балық шаруашылығы өнімдерін өңдеу кафедрасының меңгерушісі, ауыл шаруашылығы ғылымдарының докторы Болатхан Махатов біздің студиямызда қонақта. Қош келдіңіз, Болатхан мырза. Саламатсыз, құрметті. Қайырлы таң. Әрине, ғалым ретінде, ұстаз ретінде қаншама еңбектеріңіз бар шығар. Дегенмен де осы мал шаруашылығы ғылымындағы өзіңіз бастап, өзіңіз соны өндіріске енгізіп ашқан жаңалығыңыз туралы бірінші айтатын болсақ. Мен өзім негізгі бағытым мына мал шаруашылығын асылдандыру саласы болып саналады. Соның жағы азықтың пайдалануы, сол қоректердің тиімділігін зерттеу негізі осы бағытта. Соңғы жылдары өзіңіз білесіз, мына адамдарда үлкен кесепат болып келетін бір мына жеген тағамдардың барлығы майға айналып 500 келіге дейін салмақтар жететінде жағдай болып отырады. Бұл әрине адамда жаңағы эндокриндік жүйесінің дұрыс істемеу бұзылуына байланысты болады. Ал енді бұл керісінше мал шаруашылығында қол жете алмай жатқан шаруашылық. Себебі жағы малды бордақылау технологиясы дейміз, не болмаса жағы неше түрлі дәрі дәрмектер, керек десеңіз мына гормондық препараттарды пайдаланып, соны семірту көздерін қарастырып жатырмыз. Ал енді осыны жаңағы адамдағы ауруды не соның механизмін ашып, сол жолдарын егер адам ауыл шаруашылығы малдарына қолданатын болсақ, мен айтамын, бұл кәдімгі шешімін күтіп тұрған үлкен бағыт деп, соңғы 3-4 жылдың төңірегінде осы саланы біз қазір жұмыс жасап жатырмыз. Мүмкін сол гормондық препараттармен егілген малдың етін жеген адамдар семіруі сондықтан шығар. Енді ол бөлек сала. Yeah. Бөлек сала дегенмен ол айтылып та жүр. Себебі мына гормондық препараттар жағы малдың азығында қолданғаннан кейін әрине ол міндетті түрде жағының еттің құрамына қалады да, одан кейін оны пайдаланғаннан кейін ол міндетті түрде адам ағзасына кіреді. Yeah. Ол деген сөз адам ағзасына сырттан тыс кірген гормондық препараттар әрине ол өзінің теріс әсерін жасамай тұрмайды. Мемлекетіміз неғұрлым өркениетті сондай жағдай көшкен заманда мына жейтін тағамға қазір үлкен талғампаздық жасап жатыр. Ол да жақсы, жақсы дүние. Өзінің жейтін тамағын не жеп атқанын, қандай нәрселерден, қандай мемлекеттен келіп атқанын қазір үлкен талғам жасап қарап жатыр. Бұл өте қуанарлық нәрсе. Yeah. Осы жағдайда жасы сұрап отырсыз ғой, біздің жасалып жатқан дүниеміз керісінше гормондық препарат емес, жағы ненің жалпы малдың өзінің физиологиялық ерекшелігін пайдаланып, мысалы жағы май немесе ақуыздың алмасу механизмін реттеу. Бұның өзінің бір екі жолы бар. Бірінші жолы айтады, мына ұйқы безін жағы жұмыстың тежеу арқылы. Не болмаса жағы мына мешық дейміз ғой, мажачок. Біз егер де жағы тежеп, соның жұмысын кішкене тежей алатын болсақ, малдың жағы тойымдылық қасиетін төмендету арқылы азықты көбірек жеп, соны жаңағы майға қажетті түрде майға айналдырып, қажетті түрде жаңағы ақуызға айналдыру механизмін ашу болып, бұл мен ойлаймын қазіргі таңда өте қажетті керек нәрсе деп. Малды бордақылау үшін кем дегенде 60 күн кетеді. Иә. Yeah. Сол азық
Сол азық, одан артық азық қолданбайды. Біздің жасаватқан тіршілігім сол азықтың пайдаланып, соны тиімділігін арттыру. Мәселен, мына сіз беріп біздің енді елдегі беріп отқан ағайындарымыздың азығын кемдегінде 60-65%-на дейін сіңіріледі. Қалған мысалы 35-40%-ға дейін ысырап пайдасы шығындап жатыр. Біздің мақсатымыз соның сіңімділіктің тиімділігін арттыру. Соны 80-90%-ға апаратын болсаңыз, бір екінші одан кейін жаңағы 60 күн емес, оның мәселен 50 күнде, 45 күнде жаңағы бордақылау деңгейінен жеткізе алатын болсақ, бұл үлкен жаңағы экономикалық жағында тиімді шаруашылыққа да бұл үлкен кәдімгідей септігін тигізетін жағдай. Қазір дүкендерде осымен қып-қызыл болып, тап-таза болып жатқан шетелден әкелінген еттен қорқам. Соған сіз өзіңіздің көз қарасыңыз ғалым ретінде осындай етті сіздер жейсіздер ме? Көп жағдайда сырттан келетін тағамдар, олар ең бірінші көздейтін мақсаты коммерциялық. Ұғым. Себебі ол өзіне пайда келтіру керек. Ол пайда келтіру үшін, мен жаңа айтып отырмын, жолдары ең бірінші жолы не болмаса жаңағы бордақылау кезеңін қысқарту керек. Жаңағыдай организм өзінің мүмкіншіліктерін пайдалану арқылы. Не болмаса жаңағы соны сырттан жаңағы әсерлеуші, дәмдеуші деп көп қой заттар. Соларды пайдаланып, химиялық заттарды пайдаланып, жаңағы орталықтарының жұмысын тежеп, жаңағы ет массасын өсіру, не болмаса жаңағы май массасын өсіру технологиясын қолданады. Ол жасырын нәрсе емес, оның бәрі біледі. Өкінішке орай біздің жағы сырттан келетін жағы өнімдеріміздің үлкен гендік деңгейде тексеруге мүмкіншіліктеріміз әлі жетпей жатыр. Мен жағы өркениетті мемлекетте бекер айтқан жоқпын. Ол мемлекет неғұрлым өркендеген сайын жағы сырттан келетін заттарымыздың жағы бағалау, оны жағы сұрыптау, сараптау мүмкіншіліктеріміз кеңейе түседі. Егерден осы мәселен, егерден біз жағы неғұрлым тәуелсіз жағында зертханалар болатын болса, олар жағы нелерге, компанияларға, басқаларға тәуелді болмай, онда жағы жасалынан сараптау жұмыстары да рас, нақтылы, дұрыс болады. Меніңше сол көз тартар дүниені бір алып жеген адам соған бір тәуелді болып қалатын секілді ма, тағы да алғысы келіп тұрады. Әлгі біздің елімізде қазір тез тамақтанатын орындар ашылып жатыр ғой әлемдік. Мәселен, мына бізде шұжық өнімдері бар. Шұжық өнімдерін өндірген кезде міндетті түрде құрамына глютамат, натрий глютаматын қосады. Ал ол жаңағы сіз айтқандай баланы сол нені шұжықты жеген азаматтардың анаған тәуелділігі артып тұрады. Себебі жаңағы не біртіндеп жаңағы біздің мишыққа әсер ету мәселесі күнделікті күшейе береді, соған жаңағы ынтағы ауып тұрадылығы. Неге? Себебі ол соған тәуелді болады. Ол бірден емес. Біртіндеп жаңағы мысқылдап адам ағзасына кіргеннен кейін адамның тәуелділігі сол тамаққа арта береді. Мысалы Төрегелді Шарманов ағамыз қазір балалар тағамын дайындайтын керемет сүт өнімдерін ақуыз жасап шығарып жатыр ғой. Сол сүт өнімдерін бізден емес көрші елден алып келеді. Мал шаруашылығын құрту жылдамда, оны қалпына қайтадан келтіру біраз уақытты талап етеді. Жалпы қазақстандықтар осы мына өту кезеңін кішкене мында үлкен жанжалсыз өткені осы малдың арқасы. Осы кезеңде жаңағы жұмыс орнын қалыптастырып, не болмаса басқа өндіріс көздерін ашқанға шейін біз осымыз малымыз пайдаланып осында нәрсеге жеттік. Ал енді қазір құдайға шүкір мына мемлекеттің саясаты оң. Бұл мына малды асылдандырудың екі жолы бар. Бір жолы бар, мысалы жаңағы озық жоғары өнімді малды алып келіп, соның өзіміздің қолдағы бар малды асылдандырып, жаңа қажетті өнім алуға болады. Екінші жолы бар, ол ұзағырақ. Қолдағы малдың өзін жетілдіріп, салмағын, сүттілік өнімділігін біртіндеп селекциялық жұмыстармен созып-созып, 15-20 жылдың ішінде қажетті деңгейге жетуге болады. Ал енді 15-20 жылды біз күте алмаймыз. Тездетіп осы ағымға икемделу үшін біз міндетті түрде шетелден қазір енді жалпылай емес, сонда озық дүниежүзіне танымал мал тұқымдарын алып келіп, өзіміздің ішкі малдарымыздың
жағы өнділігін артыру қолданып жатырмыз. Болатхан Мырза, енді өзіңізді ғалым ретінде және қарапайым адам ретінде сұрағым келіп отыр. Өзіңіз таңғы асыңызды, таңғы асқа не жейсіз? Қандай тағам жейсіз? Мен реті келсе, өз отандық, өзімізде өндірілген затты алуға тұрсам, әмбе ұлдарыма да, келіндеріме де соны насихаттап отырам. Бізде мына ақмаржан деген күріш өсіріледі. Мына Қызылорда өңірінде керемет күріш. Бірақ ол жағы мына баракат деген дүниемен салыстырғанда тауарлық түрі жоқ. А бірақ соның пайдалы қасиеті ана баракатыңыздан өнісі. Таңғы ас міндетті түрде ол жеңіл. Бұл мына жағы табиғи. Енді бірақ көп жағдайда әрине үйдегі жеңгеңізге де байланысты. Көңілі болған кезде мүмкін дұрыс тамақта береді. Но жалпы жаңағы ертеңгі ас ол енді жеңіл ас болады. Жаңағы негізінен мына сүзбені өзім ертең жақсы көремін, со таңғы асты сүзбемен ашам. Рахмет сізге, өте жақсы әсерлі сұхбат құрдық. Әрине бұл саланы таңертеңгі бір кішкене ғана хабарда қамтып айтып шығу мүмкін емес. Еңбектеріңіз жана берсін, Болатхан Мырза. Таңғы асымыз Тәңірден дейді, алдымыздағы асымыз қашанда адалынан болсын. Рахмет. Рахмет. Қымбатты көрермен, біз хабарымызды әрі қарай мәдени жаңалықтармен жалғастырамыз. Пластикалық бөтелкеден ракета жасап шеберлік танту өнеріне машықтануды үйрететін іс-шара Лондон қаласының орталық аудандарының бірінде орналасқан әкелер академиясына өтті. Мұнда отбасының ұйымшылдығы, әке мен бала арасында қарым-қатынас секілді жайттерге жоғары санаттағы мамандар үйретеді. Ал балаларын қуантып таңғалдыруға тырысқан әкелер шеберліктерінен аянып қалған жоқ. Әрине, бұл оңай емес. Кешке жұмыстан үйге оралғанда баламен өткізетін уақыт қалмайды. Оны тезірек төсекке жатқызып ұйықтатуға тырысамыз. Ал демалыс күндері осы олқылықтың орнын толтыруға басқа тырып жатамыз. Міне, мына орталыққа келіп, баламен жақсы уақыт өткізуге болады. Мамандар осындай орталықты ашу үшін алдымен британдықтар арасында сауалнама жүргізгенін айтады. Респонденттердің 32% балалармен ойнайтын уақытының жоқтығын желеу еткен. Сол себепті де қазіргі заманның әкелеріне ыңғайлы болатындай осындай әкелер академиясы ашылып отыр. Сарапшылар басты мақсат әке мен бала арасындағы тығыз байланыс орнату дейді. Ардақ тағайын, Алматы қаласында түбі бір түркі халықтарының Түркі Вижн халықаралық ән байқауына іріктеу сындары басталып кеткен еді. Халқымыз жүйріктен жүйрік озар жарысқанда деген ғой. Міне дауыс ерекшелігі, орындаушылық шеберлігімен көзге түскен әншілер Қазан қаласында өтетін ақтық сайысқа жолдама алмақ. Елімізде өтіп жатқан ән байқауы жайлы әріптестеріміздің бейнематериалын тамашалай аласыздар. Былтырғы жылдан бастауын алған Түрк Вижн халықаралық ән байқауы биыл да сәтті жалғасын тапты. Әрбір өнерпаздың бағын таразылап, бабын сынайтын айтулы жоба көрермен назарынан да тыс қалып жүрген жоқ. Байқау түркі әлемі әншілерінің арасындағы ынтымақтастықты нығайту мақсатында әлемдік тұрғыда ұйымдастырылған идеологиялық шара. Сонымен қатар түркі мемлекеттері руханияттың барлық саласында тығыз жақындасып, түп тамырына қайта оралуындағы игі бастамалардың бірі саналып отыр. Елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Түрік Академиясы қалқаралық түркі телеарнасын құру секілді идеяларды көтеріп бастама етіп жүр. Соның бір жалғасы Түрк Вижн 2014 байқауы десек болады. Сол себепті де хабар агенттігі биыл бас ақпараттық демеуші негізгі әріптесі ретінде көмек көрсетіп отыр. Алдағы 26 қазан күні біздің эфирден қазақстандық ақтық сынды көретін боласыздар. Және 21 қарашада Қазан қаласында өтетін Татарстан Республикасындағы үлкен ақтық сынды тамашалай аласыздар. Бұл бір жағынан рухани интеграцияны дамытатын жоба болса, екінші жағынан жас таланттардың танылып, ашылуына беріліп жатқан үлкен мүмкіндік деп білемін. Қазақстандық танымал өнер майталмандары мен шоу-бизнес өкілдері қазылық етіп, Қазан қаласында өтетін халықаралық Түрк Вижн 2014 ән байқауының ақтық сында өнер көрсетуге үміткер әндерді анықтайды. Байқау талаптарына сәйкес, орындалатын ән түркі халықтарының тілінде ұлттық нақышқа сай болу керек және бұрын еш жерде орындалмаған әрі жарияланбаған жаңа ән болуы тиіс. Бұл шарттарға қатысушыларымыз қаншалықты сай? Синди-поп стилінде өнер көрсетіп жүрген жас әнші Ғалымжан Молданазар да осы конкурста өнер көрсетуші. Қатып қалған қағидаларға мойын сұнбайтын ол бұл ретте өз шығармашылығын алға қояды. Енді ол менің жан дүниеме сай.
Америка болсын, мен көзқарасым эстрадалық өнерге, әнге Америка немесе Қазақстан болмаса басқа деген көзқарас жоқ. Ұлттық этномен эстраданы араластыруға ешқандай керек емес. Бақыт есімді қатысушы аруымыз халыған ақпаянды заманауи үлгіде жаңаша аранжировкамен өңдеп алып келіпті. Қазақтың халыған дері ұлтымызды танытып, абыройын асқақтатуда салмақты қару дегенмен байқау талабына кереғар. Тура билер бұған не демек? Ұлттық нақышқа бай болғанмен халық арасында кең таралған ән мен оны орындаушының тағдыры сахнада шешілмек. Бұл жылы ұйымдастырушылар байқаудан жаңа әндер мен жаңа есімдерді күтеді. Халықаралық дәрежедегі ән байқауы 2014 жылғы түркі әлемінің мәдени астанасы Татарстан Республикасының астанасы Қазан қаласында өтеді. Жартылай финал 2014 жылдың 19 қарашасында, ал финал 21 қараша күні өтеді. Бастысы 300 миллион түркі тыңдарманының алдында елімізді танытуға лайықты өнерпаздың таңдалуы. Қымбатты көрермен, міне қазан айының тағы бір арайлы таң атты. Бүгінгі жұмыс күн сәтті болсын. Біздің кезекті таңғы жүздесуіміз осымен аяқталды. Эфирде келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Субтитры сделал DimaTorzok.